Сәлем барлықтарыңызға. Бүгін қызылшадан жасалған, яғни борщ сорпасына жасалған заправка жасайтын боламыз. Ол қысқаға сақталады. Оған керек заттар қызылша, помидор, сәбіз, пияз, бұрыш, тәтті бұрыш және сарымсақ. Сұйық май керек, 200 мл-дай сосын тұз керек. Содан соң 9% уксус керек. Осылардың барлығын міне қараңыздар. Осылай қызылша мен сәбізді теркіден өткізіп алдым. Помидорды бесіріктен өткіздім. Қалғанын барлығын уақытап пышақпен турап аламыз. Ең алдымен кастрюлімізге сұйық майды құямыз, қыздырып аламыз. Оның үстіне пиязымызды саламыз. Пиязымызды араластырып қуырамыз. Содан соң үстіне тәтті бұрышымызды, болгарский перецімізді саламыз. Екеуін араластырып қуырамыз. Қызарғанша қуырамыз. Міне қуырып жатыр. Осының үстіне күштен өткізілген сәбізімізді саламыз. Жақсылап араластырып қуырамыз. Содан соң уақытап туралған сарымсағымызды салып араластырып, оны да тағы да қуырамыз. Қуырылған көкөністеріміздің мясорубкадан өткізілген қызанағымызды құйып араластырамыз. Үстіне сахар саламыз. Мен сахарды бір стакан салдым. Сосын үш үлкен қасықпен дұз салдым. Осыларды жақсылап әбден араластырып аламыз. Міне қараңыздар, бұрқылдап қайнап жатыр. Содан соң күштен өткізілген қызылшамызды саламыз. Қызылшаны ең бірінші қуырған көкөністермен бірге араластырмаймыз. Үстін тегістеп, бетін жауып қоямыз. Араластырмаймыз. Міне салдық. Аузын, кастрюлдің аузын жауып, бұқтырып қоямыз. Шамамен бір сағаттай бұқтырылып піседі. Міне қараңыздар, бұқтырылып пісті. Жай отта бұқтырып пісіреміз. Міне. Содан соң уксус құйып 9% 5 минутқа тағы да бұқтырып қоя тұрамыз. Содан кейін банкілерге салып, крышкамен жауып тастаймыз. Су болғаннан кейін осы банкідегі борщқа арналған заправканы қараңғы жерде сақтаймыз. Қараңғы жерде сақталған банкілер өте жақсы тұрады. Міне барлығын салып болды. Сіздерге өте ыңғайлы осылай жасаған, себебі борщ пісіргенде көп уақыт көкөністерді турап көп уақыт алмайсыз. Осылай дайын түрінде жасап қойсаңыздар, уақыттарыңызды үнемдейсіздер. Міне мен бір айдан кейін банкымды ашып қарап борщ сорпасын пісірейін деп жатырмын. Міне қараңыздар, қып-қызыл. Ешқандай ештеңе де бұзылмаған. Яғни өте керемет болған. Енді осыны мен қайнап тұрған міне сорпаға саламын.
түсі қанша қайнаса да түсі кетпейді. Осылай қызыл болып пісіп шықты сорпам. Дәмі өте ерекше. Керемет болған. Міне қараңыздар. Осылай жасап көріңіздер. Сау болыңыздар. Ас болсын. Сонда, ей, сүйтіп, сұстай өсек.